Нұрсұлтанда сағат 7:00 біз өзімізді жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Алда көретіндеріңіз. Арыстағы Шалғай ауылдар мен малшылардың балалары оқитын мектеп-интернат жабылады. Ұстаздар бас шайқап отыр. Ақылға сұраныс артты. Алматыда IT мамандар тапшы. Мәселені кім шешер? Роботтың заманы ма? Жаһан жұрты жасанды интеллектіге зәру. Пандемия кезінде олардың құны артып тұр. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Арыстағы Шалғай ауылдар мен малшылардың балалары оқитын жалғыз мектеп-интернат жабылып, орнына ер балаларға арналған лицей ашылады. Бұған ұстаздар қауымы түбегейлі қарсы. Сала басшылары арыстағы дарынды балаларды өзге қалаларға жібермей, бір жерге топтастыру үшін лицей ашамыз дейді. Өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек тараптармен тілдесіп қайтты. Мектеп-интернат ұжымы бүгін дәрісті тоқтатып, білім бөлімінің басшылығына жанайқайын жеткізді. Бәрінің талабы біреу, 60 жылдық тарихы бар мектеп жабылмасын дейді. Егер білім ошағы жабылса, 500-ден астам оқушы жан-жаққа тарап, 150-ге тарта мұғалім мен қызметкер жұмыссыз қалмақ. Ал мен пенсия жасына шығыма ұшақ жылы қалды. Ал маған дәл қазір басқа жерге ауыстырса, маған кім сау, бір сағат кім тауып береді? Өзі кішкентай арыстың ішінде кімде қандай сағат бар екені белгілі. Жалғыз басты аналарымыз бар. Бір үйде жалғыз жұмыс істейтін ер азаматтарымыз бар мысалға. Олардың ертеңгі жаңағы бала шағасын асырауына кім өзінің жалақысынан бөліп береді? Интернат мектебі жоқ Шалғай ауылдар мен малшылардың балаларына арналған. Білім бөлімдегілердің айтуынша, мектеп-интернатта оқитын 500-ден аса баланың тек 122-сі ғана сырттан келеді. Оларға арыстағы бір мектепті интернат етіп өзгертіп, қалған оқушыларды қала мектептеріне ауыстырмақ. Қызметкерлерге де жұмыс табылады деп сендірді. Қалған мұғалімдердің барлығы осы Қожанов атындағы жалпы орта мектебіне және Момышұлы атындағы және қаладағы барлық мектептеріне қалаған жерлеріне осы айлық жалақы сақталына отырып, тұрақты жұмысқа қабылданатын болады. Оған кепілдеме береміз. Ал облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының басшысы арыста дарынды балаларға арналған мектеп болмағандықтан жыл сайын 200-ге жуық білімді бала өзге қалаларға ауысып кететінін айтады. Сондықтан интернатты жауып, орнына ер балаларға арналған лицей ашылмақ. Ал мұғалімдердің жұмыссыз қаламыз деп шу шығарғанына негіз жоқ дейді. Арыс қаласында орын тапшылығы жоқ. Ондай үлкен демографиялық өсімде байқалып жатқан жоқ. Үш ауысымға өтейін деп тұрған мектептер де жоқ. Бір ауысымда оқып жатқан мектептер көп. Сондықтан Арыс қаласының ішінен де интернат мәселесін шешуге болады. Және сырттағы елді мекендердегі мектептердің базасынан да интернат ашу мәселесін шешуге болады. Сондай-ақ сала басшысы Бәйдібек Мақтарал Сайрам аудандарында да дарынды балаларға арналған мектеп ашу жоспарланып отырғанын айтады. Себебі мемлекет басшысының кезекті жолдауында ауылдық жердегі дарынды балаларға қолдау көрсету туралы нақты тапсырма берілген. Осыған орай облыс әкімінің арнайы қаулысы шығып, келесі оқу жылынан бастап арыстағы ер балаларға арналған лицей жұмысын бастайды деп отыр. Сондықтан арыстық ұстаздарға осы қаулыға көнуден басқа амал жоқ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Өскемендегі пәтер иелері кооперативі кеңсесіз қалды. Өткені қала әкімдігі олар жалғалы отырған пәтерлерді баспана кезегінде тұрған отбасыларға бермек. Талай жылдан бері көп қабатты үйлердің бір бұрышын паналап келген кооперативтердің басқа жаққа көшкісі жоқ. Өткені басқан сандардан кеңсе жалдауға қаржы екенін айтып отыр. Өскемендік кәсіпкерлер соңғы бірнеше жылда көп қабатты үйлердің жертөлесін кеңсеретінде пайдалана бастады. Себебі басқан нысандарды жалғалуға қарағанда әлдеқайда арзан. Екінші жағынан жеке пәтер иелері кооперативіне де пайда. Енді сол жерге кооператив жетекшілері де көшуге мәжбүр болды. Алайда ол жерде техникалық қиындықтар бар. Бұл жерде ұялы байланыстың сигналы дұрыс ұстамайды, интернетте әлсіз. Ал пәтер иелерінің көбі бізге сол интернет арқылы төлейді. Бұл орынның желдеткіш жүйесі де жоқ, сыз тартып тұр. Жалпы Өскеменде барлығы 130 пәтер иелері кооперативі бар. 25 кооператив бұған дейін өздеріне кеңсеретінде берілген пәтерлерді жекешелендірмеген, яғни қала әкімдігінің иелігінде болған. Енді әкімдіктен сол пәтерлерді босату жөнінде қатталған. Көбінде даже подвалға баратын жер жоқ. Не жерде жарайды, ескі үйдерде подвал бар, а жаңа үйдерде вот пристань деген КСК бар, ол жерден техподполье дейді.
совсем аласа где-то бір жарым метр. Не істейсіндер, қалай істейсіндер. Біреуде сұраған жоқ, уведомление берді, шыға беріндер болды. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімі белден бастап 25 кооперативпен келісімшартты бұзған. Көп ұзамай тұрғын үйлерді басқару тәсілі де өзгереді. Пәтер иелері кооперативі қалмауы мүмкін. Сондықтан босаған пәтерлерді үй кезегінде тұрған отбасыларға беру туралы шешім қабылдаған. Бүгінгі дейін уведомление берілсе де, ол кісілер екі ай болды, уақыт болды. Осы өздеріне жаңағы кішігірім бір басқа жұмыс орын тауға. Бірақ бұл кісілер шықпай отыр, босатпай отыр. Сол себепті заңнамаға сәйкес ары қарай сотпен мәжбүрлеп туралы шығарылады. Қазір пәтер иелері кооперативінің басшылары басқа ғимарат іздеп жүр. Бірінші қабатта бір бөлмелі пәтері бар отбасылар кооперативке жалға бергісі келмейді. Ал басқа нысандардан кеңсе жалдауға қаражат тапшы. Сондықтан кооперативтерге көп қабатты үйлердің жер төлесін паналаудан басқа амал жоқ. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен. Ал Алматыда айти мамандар тапшы. Бұл мамандық бұған дейінде сұранысқа ие болып келген. Пандемия кезінде ақпараттық жүйелер саласына қызығушылық арта түсті. Бұған қашықтан онлайн жұмыс істеу тәсілі де әсер етті. Қазір ірілі ұсақты компаниялар, кәсіпорындар мен мекемелер автоматтандыру жүйесіне көшіп отыр. Сондықтан айти мамандарға деген қажеттілік артты. Лунара Сүлейменова өзін жолы болғыш адам санайды. Жоғары оқу орнына қиналмай түскен, жұмысты да тез тапқан. Себебі мамандықты дұрыс таңдадым дейді. Расында да ол көп уақыт жұмыс іздеп қиналмапты. Ақпараттандыру жүйесі бойынша IT маманы аталысы мен дипломын алып бірден жұмыспен қамту орталығына барған. Өтініш қалдырып кеткеннен кейін келесі күні-ақ шақыртып алған. Бір күннен кейін маған уже хабар береді ғой, сіз осындай компания шақырып жатыр жұмысқа. Қарап көріңіз, осы программистер керек екен деп сұм барып қараймын. Былай жақсы компания екен, программистерді көремін, қандай программамен жұмыс істейтін. И сосын уже мен 6 ай уже жұмыс стажировка өтем, 6 айдан кейін мені штатқа алады. Алды, қазір я жұмыс істеп жатырмын. IT мамандардың аздығы тек Қазақстанды ғана емес, бірқатар мемлекеттерді алаңдатып отыр. Әлемдік рейтинг бойынша бұл ең қажет мамандықтар тізіміне кіреді. Жұмыс берушілер осы кәсіп иелеріне деген сұраныс пандемияға дейін де жоғары болған дейді. Мәселен, Алматыда осы сала бойынша жұмыспен қамту орталығы арқылы былтыр 60-қа жуық, ал биыл 3,5 айдың ішінде 30 маман еш қиындықсыз жұмысқа орналасқан. IT мамандарды бізге көптеп оқыту керек. Өздеріңіз жақсы білесіздер, қазір жаңа технологиялар өндіріс, көлік сынды барлық салаға ықпал етіп жатыр. Бүгінгі күні бізде бос орындар бар. IT-дің өзі ішінде бірнешеге бөлінеді ғой. Соның 21 мамандығы бойынша 61 маман қажет. Веб-дизайнер, қосымша жасаушы, SMM менеджер, инженер бағдарламашы мен жүйелік инженерлерге сұраныс көп. Ал еңбек жолын енді бастап жатқан Лунараның айтуынша, жастардың IT саласын таңдауына көп жағдайда оқу ақысы кедергісін келтіреді. Сондықтан түлектері бағасы арзан, бірақ еңбек нарығына қажет емес мамандықты таңдауға мәжбүр болады дейді. Мен байқағаным, мен достардың арасында бәрі осы мамандықты оқысы келеді. Бірақ та қазір мындай болып жатыр да, оқу ақысы жоғары деген сияқты. Талпыныстары жетеді, бірақ қаражат жағынан кішкене келмей қалып жатады. Сол үшін де бас тартып жатады. Қазір мегаполисте бұдан өзге телекоммуникациялық байланыс, денсаулық сақтау, білім беру саласына мамандар керек. Сондықтан кім болам дегенде алдымен еңбек нарығын зерттеп алғаны жөн. Егер қажет мамандық иесі болсаң, жұмыссыз қалмайтының анық. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан. Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаменті жаңа технологияларды тиімді пайдалана бастады. Табиғи немесе техногендік сипаттағы апат бола қалса, халықты дер кезінде ақпараттандыру үшін мобильді қосымшаны пайдалануда. Тугис халықаралық картографиясында 129 жиналу эвакуациялау пункті көрсетіледі. Эвакуациялық жинау пункттері қала әкімінің қаулысына сәйкес құрылды. Мұндай бекеттер халықты жинап, есепке алып және қауіпсіз аудандарға орналастыруға арналған. Жиналу пункттерінің қатары толыққаннан кейін мобильді қосымшаға енгізілді. Біз бүгін мінекей оқу жаттығу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бізде бұл жерде негізгі ақпараттық бөлім бар, тіркеу бөлімдері бар, анықтама бөлімі, қоғамдық тәртіп бөлімі, ана мен бала бөлімі, жаяу жүргінші және көлікпен қамтамасыз ету күту залдары іске қосылып отыр. Жиналу пунктіне халықты
көп мөлшерде жинаймыз. Былайша айтқан кезде 20,000-ға дейін адамды жинап, осы жинақтау пунктінен ары қарап келесі қалыпты жағдайдағы пунктке көлікпен біз тасымалдау жұмыстарын ұйымдастырып бере аламыз. Ертіс өңірінде шыбын шіркеге дезинсекция жасау жұмыстары басталды. Қазіргі уақытта қан сорғыш әндіктер көп шоғырлануы мүмкін аудандарда мониторинг жүргізілді. Мамандардың айтуынша, Ертіс өзенінің жайылымында улау жұмыстарын бастау әлі ерте. Себебі өзен суы жылына қойған жоқ. Айта кетейік, дезинсекциялық жұмыстар өзен суы плюс 12 градусқа жылынғанда басталуы мүмкін. Еске салса, қан сорғыш әндіктерді улау бойынша мемлекеттік байқау жарияланды. 3 жылдық жобаға 1,5 миллиард теңге қарастырылған. Қазіргі уақытта конкурстық процедуралар аяқталуға жақын. Жалпы осы көктемде жәндіктерді улау үшін химиялық препараттардың 2300 литр мен 70 мың келесі дайындалды. Әзірге судан шіркейдің дернәсілдерін таппадық. Әдетте жәндіктер бұқтырма қоймасынан су босатылғанда дамид. Сол сәтті өткізіп алмауымыз керек. Дезинфекциялық шаралар сол мезетте басталады. Ертістің негізгі арнасын улауға биологиялық препараттар қолданылады. По научному сопровождению у нас. Ғылыми қолда бойынша мердігер ойым анықталды. 3 жылдық келісім шарт жасалды. Оның жалпы сомасы 22 миллион теңгені құрайды. Қазіргі уақытта әуе арқылы алқаптар мен өзен жайылымдарында бақылау басталды. Ал солтүстік Қазақстанда синтетикалық есірткі жасап, оны сатумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Күдіктілер жұмысқа әрекетін Петропавлда жүзеге асырып келген. Бір топ жігіт полицейлердің көзіне жыл басында түсіпті. Алайда тек ақпан айында күдіктілердің біреуі есірткіні жасырып жатқан жерінен қолға түседі. Тінту кезінде одан 15 доза мефедрон есірткісі табылған. Бұл есірткі өте қауіпті. 3 грамының өзі ағзаны улауға жетіп жатыр дейді мамандар. Ал ұсталған азаматтың айтуынша ақшадан тарығып амалсыз осындай әрекетке барған. Ол бұл жұмысты Telegram каналынан тапқанын айтады. Кейін мамандар қылмыстық топтың серкесіне де ұстады. Жалдамалы пәтерде есірткіні жасайтын зертхана анықталды. Сондай-ақ ұсталғандар дайын өнімді интернет арқылы саудалап келген болуы мүмкін. Жалпы өңірде 4 айда 3 келіде есірткі тәркіленіп, 2 қылмыстық ұйымның жолы кесілді. Айта кетейік, кеше Алматыда осыған ұқсас жағдай болды. Ұсталғандардың арасында отандық хип-хоп жанрында ән шырқайтын Мэдбен Бобының мүшесі бар болып шықты. Ал Германияда кейінгі тәулікте коронавирусты жұқтырудың тағы да 30 мың дерегі тіркелді. Билік бұл қазіргі шектеу шаралары көмектеспей жатқан көрсетеді дейді. Сол үшін Бундестаг депутаттары заңға түзетулер енгізді. Енді оған президент қол қоюы керек. Бұрын 16 федералдық жердің басшылығы пандемиямен қалай күресетін өздері шешетін. Алайда жаңа түзетулерге сәйкес бүкіл ел бойынша бірыңғай ереже қабылданады. Мәселен, 100 мың адамға шаққандағы деректер саны 100-ден асса, елде коменданттық сағат енгізіледі. Індеттің таралу одан бетер өршіп берсе, мектеп оқушылары қашықтан оқитын болады. Мұражай, хайуанаттар бағы мен сән салондары да қайтадан жабылады. Мамандар тұрғындардан мүмкіндігінше қарым-қатынасты шектеп, қонаққа бармауын сұрап отыр. Қатаң шектеу шараларын қабылдауға тура келіп отыр. Өйткені басқа амал қалмады. Бұл тек біздегі жағдай емес. Бүкіл Еуропадағы ахуал осындай. Вирус шықтыру деректері көбейген соң, бірден жан сақтау бөліміндегі науқастар саны да өсті. Ауруханаларда бос орын қалмай, жағдайдың одан бетер ушыққанын күтпей, алдын ала қамдану керек. Сол үшін де шектеу шараларын қатаңдатып отырмыз. Алайда биліктің бұл ойын құптамайтындар да бар. Мәселен, Берлинде тұрғындар наразылығы акциясын ұйымдастырған. Ереуілге 8 мыңнан аса адам қатысқан. Олар биліктен шектеу шараларын алып тастауды талап еткен. Наразы топ шеруге қатысқанына маска тақпай шыққан. Еврокомиссиялық AstraZeneca компаниясын сотқа беруге ниетті. Бұл туралы жергілікті басылымдар хабарлайды. Өйткені одақ өкілдерінің айтуынша, өндіруші коронавирусқа қарсы екпемен қамтамасыз ету жөніндегі келісімшартты бұзған. Яғни препаратты уақытысында мөлшерден аз жеткізген. Мәселен, биыл 1-90-да препараттың 100 миллион дозаның орнына Европа елдеріне 30 миллион дозасын жіберген. Компания мұны төмен өндіріс көлемімен түсіндіреді.
Соның кесірінен Еуроодаққа мүше елдерде вакциналау науқаны жоспардан тыс қалып отыр. Өйткені AstraZeneca-дан бөлек коронавирусқа қарсы екпені жеткізу жұмыстарын Pfizer, BioNTech және Moderna компанияларда кешіктіріп отыр. Ал Чилиде иттерге арналған вакцинаны адамға еккен. Былтыр осындай оқиға орын алған екен. Шындық енді шықты. Еңбек министрлігінің өкілдері жергілікті мал дәрігерлік клиниканы тексеруге келгенде. Тексеру кезінде маска тақпаған қызметкерлерге ескерту жасаған кезде, олар коронавирусқа қарсы екпе салдырған еске айтыпты. Анықта келгенде мәлім болды, әлгі азаматтарға клиниканың мал дәрігері вакцина салғаны белгілі болды. Бірақ ол адамдарға емес, итке арналған препаратты қолданған. Тексеру кезінде тағы бір мал дәрігерлік клиникасында да осындай оқиғалардың болғаны анықталды. Әзірге иттерге арналған екпені 75 адамның қабылдағаны белгілі болды. Егер иттерге арналған вакцина адамдар үшін қауіпті болса, онда неге осы күнге дейін бізге ештеңе болған жоқ? Мамандар келіп, қанымның сараптамасын жасасын. Мен өзіме және әріптестеріме екпе салдым. Ешқайсысы коронавируспен ауырған жоқ. Әлемде індеттің таралуына байланысты құлтөмірлердің қызметіне жүгіну көбейіп келеді. Індет жағдайында көптеген сала адамдар арасында вирустың таралуының алдын алу үшін осындай қауіпсіз әдіс амалдарды қолдануға ден қойған. Әсіресе қонақ үй, мейрамхана, әуе тасымалдау салалары құлтөмірлер күнделікті өмірде қалай пайдаланып жатыр, осы туралы көріңіздер. Коронавирус індеті әлемдегі көптеген компанияны робот жасау технологиясын дамытуға итермелеуде. Мысалы, Швейцарияда ұшақ үшін 10 шақты минутта зарарсыздандыратын робот жасап шығарылды. Тазарту ультрақызыл сәулемен жүргізіледі. Қазір осы әдісті жергілікті әуе компанияларының бірі аймақтық рейстеріне қолданып, сынақтан өткізіп жатыр. Мамандар бұл әуе тасымалын жандандыруға көмектеседі деп отыр. Бізге жолаушылардың әуе сапарларына сенімін қайта қалпына келтіру маңызды. Адамдар, ұшақтар толық зарарсыздандырылып, түрлі вирустан таза болатынына көз жеткізсе, еш алаңсыз қайта ұша бастар еді. Осы елдегі тағы бір компания түрлі коктейль жасап, қызмет көрсете алатын робот бармен ойлап тапты. Барни деп аталатын құлтемір түрлі сусын дайындай алады. Оған телефон арқылы тапсырыс береді. Компания өкілдері мұндай құлтемірге сұраныс артатынына сенімді. Барни толықтай автоматтандырылған. Ол 16 түрлі сусын дайындай алады. Қажет болса, тіпті сізбен әңгімелесіп, әзілдерді айтып бере алады. Ал Сингапур көшелерінен Камела деген роботты көруге болады. Құлтемір тұрғындардың интернет арқылы сатып алған тауарларын үйіне жеткізіп береді. Робот 40 келіге дейін зат таси алады. Ол үшін аппаратқа су өткізбейтін екі жәшік орнатылған. Бұл құлтемірде әзірге сынақтан өтіп жатыр. Бұл толық автоматтандырылған робот. Ол бір жерден екінші жерге азық түлікпен бірге өзге де заттарды жеткізе алады. Тұтынушы өзінің тауарын бақылай алу үшін арнайы қосымша да жасап шығарды. Яғни құлтемір қай жерде жүргенін қашан келетінін біліп отыруға болады. Ал америкалық Boston Dynamics компаниясы жақында қоймалар мен көліктерге жүктерді тез тиеп түсіретін роботты таныстырды. Бұл құлтемірдің артықшылығы ол қоймаларда еркін қозғалып, түрлі міндеттерді атқаралады. Мамандар мұндай роботтың келешекте қойма жұмыстарын жеңілдетуге көмегі көп болар еттейді. Дәурен Ақашұлы, Алмагүл Серікбаева, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.